Ассаламу алейкум, құрметті көрермен, эфирде Қазақстан тынысы ақпараттық бағдарламасы, студияда Нұрсұлтан Мұхамеджанұлы. Аптаның салмақты оқиғаларын сараптап, ел тынысынан хабар жеткізбекпіз. Үшінші мегаполистің жаңа ауданы Шымкент Ситиде құрылыс қарқын алуда. Мұнда еліміздің және шетелдің танымал компаниялары жұмыс істейтін болады. Шағын аудан көркейіп алдағы 5-6 жылда Шымкентке жаңа келбет береді дейді мамандар. Шымкент Сити мөлтек ауданда шетелдік Хайвел және отандық BI Group компаниялары белсенді жұмыс істеп жатыр. Шағын ауданның жалпы көлемі 427 гектарды құрайды. Оның 204 мың шаршы метрі тұрғын үй құрылысына берілген. Бұл өз кезегінде тұрғындардың баспана мәселесін шешуіне де оң ықпал етеді. 2018 жылдың соңына 14 тұрғын үй тапсырылды. 14 тұрғын үйдің 10-ы арендалық тұрғын үйлер, 4-еуі кредиттік, яғни арендалық дегеніміз аз қамтылған отбасыларға арналған үйлер. Ал кредиттік тұрғын үйлер жыл Сөзбермактың кезегіне тұрғын, кезекте тұрған тұрғындарға таратылатын болады. Тынымсыз жүріп жатқан құрылыс жұмыссыздық мәселесін шешуге де сеп болып отыр. Шымкент Сити құрылысына тартылған құрылысшылардың көбі қала тұрғындары. Аумақта 2200 орындық конгресс холл бой көтереді. Болашақта Шымкент Сити қаланың жаңа орталығына айналады деп көзделуде. BI Group компаниясымен келісімге келіп отырмыз. Олар қазір конгресс холл ғимаратын салу жоспарлап отыр. Бүгінгі таңда жобалық сметалық құжаттамалары әзірленіп отыр. Шымкент Сити жаңа ауданының құрылысына жетекші құрылыс компаниялары және инвесторлар тартылған. Дәл қазір мұнда 39 тұрғын үйдің құрылысы жүріп жатыр. Оның дені тапсырылып та үлгерді. Алдағы уақытта бұл көрсеткіш артатын болады. Және дәл осы жерде 9 балабақша, 5 мектеп, 1 емхана, 1 полиция пункті және аумағы 49 гектарды құрайтын саябақта салынады. Динар Нақпек, Батыр Оразбеков, Қазақстан тынысы. Солтүстік Қазақстан облысында көктемгі су тасқынының қаупы жоғары. Синоптиктердің болжауынша ауа райы күрт жылынып, қар тез ермек. Оған қоса айдың соңы жауын шашынды болып, жағдай күрделенеді. Осы орайда облыс әкімі Құмар Ақсақалов тиісті мекеме қызметкерлерімен аудан әкімдерінің қатысуымен жиналыс өткізді. Қазір солтүстік Қазақстан облысы бойынша қардың қалыңдығы 8 сантиметрден 34 сантиметр аралығында. Ауа температурасы нөлден жоғары болғандықтан еріген қар суының мөлшері де күн сайын артып келеді. Сергеев су қоймасы болса 93%-ға толған. Қыс бойы елді мекендерден 786 мыңнан астам текше метр қар шығарылды. Бұл жұмыс облыс орталығында ғана тиісті деңгейде ұйымдастырылды. Аудандар әлі күнге дейін қар астында. Мысалы, Тайынша мен Ақжар аудандарының аумағы 60%-ға қалғандарында 100% қар жатыр, кей жерлерде 132 миллиметрге дейін. В области проведено очернение полей. Ереген сулардың тасқыны қаупы жоғары елді мекендердің периметр бойынша жерді көтеру жұмыстары жүргізілді. Алайда Шалақын, Қызылжар, Темірязев және Мағжан Жұмабаев аудандарында бұл шара толық аяқталған жоқ. Су құбырлары мен арықтарда тазалау жүргізіліп келеді. Облыс жолдарының 109 участкесі су астында қалу қаупі бар. Көлік қатынау мен республикалық, облыстық және аудандық жолдардың бұзылуын болдырмау мақсатында бір қатар участкелерде жөндеу жүргізілуде. Ескі су өткізу құбырларының орнына жаңа диаметр үлкендеу құбырлар орнатылған. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов аудан әкімдерімен селекторлы байланысқа шықты. Жергілікті жерлерде су тасқынының алдын алуға қатысты атқарылған жұмыстармен танысып, алдағы уақытта су тасқынын болдырмауға барынша көңіл бөлу қажеттігін баса айтты. Аудан және селолық округтардың әкімдері елді мекендерді өздерін аралап, әр үйді назарға алып, көшедегі қарда көше аралық жолдардың қарын шығарту керек. Арықтарды байқаңыздар. Солтүстік Қазақстан облысы су тасқынан соңғы бірнеше жыл қатарынан зардап шегіп келеді. Өңір басшысы тиісті органдарға өткен жылдардың жағдайын болдырмай, тұрғындардың денсаулығы мен мүлкін барынша сақтауға тапсырма берді. Әсел Оразбаева, Анатолий Беланок, Қазақстан тынысы үшін. Қамданған қапы қалмас. Қостанай облысында көктемгі су тасқынына дайындық қыза түсті. Биыл қар тиісті нормадан аз түскенімен су тасқыны қаупы сақталып отыр. Алдағы тәуліктерді ауа райы құбылмалы болып, жауын шашын болуы ықтимал. Сондықтан дайындық шаралары күшейтіліп, өзен бойындағы мұздарды жару жұмыстары басталды. Арнайы құрылған жасақ жағдайды бақылауда ұстап отыр.
2017 жылы Қарасу ауданына қарасты 4 елді мекенді су басқан болатын. Әсіресе жағалауға жақын орналасқан Зеленов пен Ленин ауылдары біраз зардап шеккен еді. Бұл ондай төтенше жағдайларға жол бермес үшін алдын ала қам жасалды. Бұл өзен мұздарын жаруға жылдағыдан 2 есе көп жарылғыш зат бөлініп отыр. Ондағы мақсат жауын шашынын алдын алып 2-3 күнде ағынды судың жолын аршу. Біздің есеп бойынша мұз жару жұмыстары 60 мыңға жуық жаңағы мың куб метрінде мұз жару жұмыс жүргізіледі. Қазіргі таңда бізде бүгінгі таңға алып қарайтын болсақ 30 мыңнан аса куб метрінде мұз жару жұмыстары жүргізіліп бітті. Қар көбесі сөгіліп, қара жер көріне бастағанмен қауіптің беті сейілді деуге болмайды. Айтпай келетін апаттан жүректері шайылғып қалған ауылдықтар қызыл су ағысын бағамдап отыр. Температура не по этот плюсовые не было и получается ждем. Алқаптардан келетін қар суынан қауіп бар. Күрт еритін болса бізге жайсыздық тудыруы мүмкін. Әзірге ондай ахуал байқалмайды. Вот сделали взрывные работы по рыхлению льда. Ресми мәлімет бойынша облыста 39 елді мекенді су басуы ықтимал. Қазір сол аймақтарда бақылау бекеттері ашылған. Ондағы мамандар күн сайын қардың судың деңгейін өлшеп отырады. Күлжан Женіс, Арман Шалабаев, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Баянауыл ауданы көктемгі су тасқынына тас түйін дайын. Бүгінгі таңда құмнан тұрғызылған бөгеттер нығыздалып, су ағатын арықтар мен құбырлар аршылып тазартылған. Су тасқыны бола қалған жағдайда қажетті техникалар мен инертті материалдар да сақадай сай. Тақырыпты Баянауылға барып жағдайды көзімен көріп қайтқан тілшіміз тарқатып айтады. Облыс орталығынан 350-дей шақырым шалғайдағы Сәтбаев ауылы Қарағанды облысымен шектеседі. Бұл жерден көрші облыстың территориясына дейін небәрі 7 шақырым ғана. Негізгі қауіпте осы жақтан келеді. Осыдан 4 жыл бұрын Қарағандыдан келген қарғын су Сәтбаев және Мұса Шорманов ауылдарын алып кеткен болатын. 2017 жылы мына су бөгеттері салынып, содан бері қауіптің беті сейілді. Әйтсе де қамсыз отыруға болмайды. 2015 жылы үйі су астында қалып зардап шеккен тұрғынның бірі Нұржан Саринкин. Ол кезде Қарағандыдағы Ақжар тас бөгетінен жарып шыққан тасқын су Қаныш Сәтбаев пен Мұса Шорманов ауылдарының тұрғындарын белуардан су кешірген. Ол кезде енді қиын болды. Бүкіл үйдегі заттарымыз бүлінді. Үйге сүйін малдар шетінеген жағдайлар болды. Қазір енді жақсы міне. Осы 3-4 жылдың көлемі болды. 3 жылды ғой деп. 4 жыл ма? Тиш. Судың бетін бұрып жібергеннен кейін кішкене су келмейтін болды. 2 жыл бұрын ұзындығы 2 шақырымға жететін бөгеттер салынып, су келетін жағынан жыра қазылды. Сонымен қатар ащы су өзенінің арнасы да кеңейтілген. Содан бері Қарағанды жақтан келген тасқын су бөгеттен асалмай, ащы су өзеніне қарай бұрылып кетеді. Дегенмен табиғаттың тосын қимылына тосқауыл жоқ. Сондықтан қамсыз отыруға болмайды. Бүгінгі күні Баянауыл ауданы көктемгі су тасқынына тас түйін дайын. Аудандағы 365 су ағарлар мен арықтар тазартылған. Техникалар мен инерттік материалдар да әзір. Аудан бойынша 26 техника дайындалған. Сондай ақ 150 тонна инерттік материалдар. Міне өздеріңіз көріп тұрғандай, қиыршық тастар деген сияқты 150 тонна инерттік материал. Және 9 мың қап дайындалды. Ол қаптардың негізі керек жерлерге таратылды. Жалпы Павлодар өңірі бойынша су басу қаупі бар 14 елді мекен ерекше бақылауға алынған. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті тасқынға қарсы барлық шараны атқарып жатыр. Олар қарғын судан келер қауіп жоқ деп сендіріп отыр. Есенбек Санатұлы, Қанат Ахметжанов, Қазақстан тынысы, Павлодар облысынан. Бизнеспен айналысып жүрген немесе айналысам деп ниет еткендерге үкіметтен тағы да үлкен қолдау көрсетілмек. Кәсіпкерді қолдауға үкіметтен 600 миллиард теңге бөлінді. Бұл қыруар қаражатқа кімдер қол жеткізе алады? Қай салаға бағытталады? Алу жолдары мен шарттары қандай? Осы мәселе төңірегінде Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының Жамбыл облыстық филиалында арнайы жиын өтті. Еркін форматта өткен басқосуда сала мамандары осы тақырып төңірегінде кеңінен түсінік берді. Кездесуге екінші деңгейлі банк өкілдері арнайы шақыртылды.
Бүгінде еліміз бойынша құрылыс заттары, киім-кешек, тіпті жиһаз өнімдерін 80%-дан астамы шетелден импортталады екен. Ұланғайыр егістік алқаптары бола тұра, кейбір азық-түлік пен ауыл шаруашылығы өнімдері де өзге елден жеткізіледі. Осы импортқа тәуелділіктен арылу үшін үкімет халық көптеп тұтынатын тауар түрлерін шығаратын отандық өндірісті қолдауды көздеп отыр. Субсидия кәсіпкерлерге 7 жылға беріледі. Жылдық сыйақы 8%. Бөлінген қаражаттың кемінде 100 миллиард теңгесі орта және шағын бизнеске бағытталады. Тағы 100 миллиард теңгесі ауыл шаруашылығы тауарлары өндірісіне беріледі. Қазірдің өзінде бағдарлама бойынша кейбір банктер жұмысты бастап кеткен, банктерге қаражат түсіп қойған. Кәсіпкерлерден өтініштер қабылданып жатыр. Атамекен кәсіпкерлік палатасының базасында жобалық кеңсе құру туралы шешім қабылданыпты. Мұндай кеңселер әрбір өңірде жұмыс істейтін болады, дейді мамандар. Біздің инфо 2016 жылдан бастап істейді. Бүгінгі уже 2,5 жыл қаржыландырып жатырмыз. Осы Жамбыл облысындағы бастап жатқан кәсіпкерлерді жаңадан. Сол бүгінгі судный кредит портфель составляет где-то 675 миллионов на 250 клиентов. Айта кетерлігі, бұл қыруар қаражат негізінен жеңіл өнеркәсіпке, құрылысқа және нақты жұмыс істеп тұрған бизнеске бағытталады. Яғни ең бірінші кезекте соларға беріледі. Сондай-ақ бастау жобасы аясында кәсіпкерлер де қаржыландырылады. Қазақстан бойынша бизнес жобалар жинақталуда. Жасыратыны жоқ, қазір кез келген мақсатқа несие алудың машақаты аз емес. Жиында бұл мәселе де ашық айтылды. Ал сала мамандары бұл бөлініп отырған кәсіпкерлікті қолдау қаражатының кепілдік саясаты өте жеңіл әрі қолжетімді екенін айтып отыр. Нұр Отан партиясы бастамасымен Шығыс Қазақстан облысының орталығында кедергісіз келешек қайырымдылық көрмесі өтті. Жұртшылыққа ерекше балалардың қолынан шыққан небір өнер туындылары ұсынылды. Қонақтар арасында кәсіпкерлер, депутаттар, партия белсенділері мен жастар қауымы бар. Бірінші сынып оқушысы Артем Терлецкий әлеуметтік қызмет көрсету орталығында 2 жасынан тәрбиеленіп келеді. Осы уақытта жақын достарын сүйікті ісін тапты. Жас бала болашақта әскери қызметкер болсам дейді. Ал бүгінгі көрмеге ол өз туындысымен келіпті. Бұл картина үрме бұршақтан жасалған. Оны Ирина Викторовнамен бірге жасадық. Біз еңбек еттік, кеш бойы сонымен айналыстық. Күн батыстағы мысық. Балаларға арналған арнайы әлеуметтік қызмет көрсету орталығында 1,5 жастан 18 жасқа дейінгі балалар тәрбиеленеді. Тәрбиешілер қимыл қозғалысы бұзылған және психоневрологиялық ауытқуы бар балаларға өздерін күтуге көмектеседі. Біздегілер медициналық қызметтен қаржыландырылады. Бассейнде гидрокинезді терапия жасалады. Әрине, біздегі балалар өздерінің зияткерлік мүмкіндіктеріне қарай отырып, бағдарлама бойынша оқиды. Оларға тамақтануды, киініп шешінуді, өз-өздерін күтуді үйрете отырып, әлеуметтік тұрмыстық нұсқаулық береміз. Аталған жоба 14 жылдан бері партиямызбен жүзеге асырылып келеді. Мұнда негізгі мақсат кедергісіз орта қалыптастырылып, аталған санаттағы адамдардың қоғамдық өмірге бейімдеу. Кедергісіз келешек партиялық жобасы мүмкіндігі шектеулі адамдарды қолдауға бағытталған. Оның ішінде инклюзивті білім беру, жұмысқа орналастыру және инфрақұрылыммен барынша қамту керек. Зарина Ұлықбек, Лейла Маудатова, Жақсылық Серікбек, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Елімізде бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі артып келеді. Ақмола облысы Қосшы ауылында орналасқан Қазына СР жиһаз өндіру кәсіпорны әлеуметтің әлеуетіне өз үлесін қосып отырған мекемелердің бірі. Нысан қызметкерлердің біліктілігін арттыру мен әлеуметтік жағдай жасаудың негізінде өз өнімдерін 2 есеге арттырып отыр. Қазына СР өз қызметін 20 жыл бұрын бастаған. Шағын цехтан іргелі кәсіпорынға айналған мекеме табыс сыры қызметкерге қамқорлық деп біледі. Сайра Матайбаева ісінің ілгері басу үшін сандық технологияларды қолданысқа енгізіп, нысанды толық бағдарламалық басқаруға көшірген. Жұмысшыларға көптеген жеңілдіктер жасалынып жатыр. 22 пәтер салынды. Осы 5 жылдың ішінде қазіргі уақытта көптеген жеңілдіктер, ол жұмысқа қосымша жалақы ретінде, ол оқу ретінде, ол спорттық үйірмелерді төлеу. Былтыр жылдың аяғында Германиядан келіп бізге осы станоктарды алған компания бәрі станоктарды қосып қалай жұмыс істеу керек екенін үйретті. Кәсіпорын әрбір қызметкердің әлеуметтік жағдайын жеке қарастырып, жас отбасыларға материалдық көмек ұсынады. Жеңіс жиһаз өндірісі саласында 5 жыл жұмыс істейді. Қатардағы шебер болып жұмысқа қабылданған азаматқа бүгінде пәтер беріліп, кәсіби баспалдақта өрлеу мүмкіндігі ұсынылған. Компанияда істеп жүргеніме 5 жыл болды. Осы компания технологиялық қызметін атқарамын. Келіншегім бар, 2 ұлым бар. Жаңа пәтер берді, ішінде ремонт алған, барлығы жақсы. 3 жыл бұрын көшіп келдім.
Мекеме қызметкерлері отандық және шетелдік компаниялармен тәжірибе алмасып біліктілігін арттырады. Нысан мәскеулік мамандардың көмегімен өндірісті толық қалдықсыз әрі жиһазды ешбір ақаусыз құрастыруды қамтамасыз ететін бағдарламалық жүйені қолданысқа енгізуде. Ваша компания. Бұл компанияның болашағы зор. Нысан заманауи құрылғылармен толық жабдықталған. Біз осы құрылғыларды басқарудың бағдарламалық жүйесін ұсынамыз. Осылайша кәсіпорын өндірістік желіні басқаруға, өнім сапасын бақылауға, қалдықсыз және шығынсыз жұмыс істеуге мүмкіндік алады. Кәсіпорын кеңсе және үй жиһаздарын өңдеуге басымдық беріп отыр. Мұнда бұрын тәулігіне 100 дана өнім өндірілсе, қазір нысан қуаттылығын 2 есе арттыруға мүмкіндік бар. Ірі жиһаз өндірушінің алдағы мақсаты экспортқа дейін қою. Кәсіпорын өз дамуын қоғамға пайдалы қызметпен ұштастыра бермек. Мысалы, Қазына СР ауылдағы жаңа мектеп құрылысын да өз мойнына алып отыр. Ауғанбек Манарбекұлы, Василий Бережников, Алмас Садуақасов, Қазақстан тынысы, Ақмола облысынан. Абай ауданының кәсіпкерлері сенаторлардың айтқан орында көп балалы анаға баспаналып берді. Аталмыш ауданға қарасты Жартас ауылында тұратын 9 балалы отбасы мен мүгедек анасы бар жанұя 3 бөлмелі пәтерді тұрып келген. Алайда кәсіпкерлердің бірі үйдің іргесінде тұратын тағы бір 3 бөлмелі пәтерді жанұяға сыйға тартты. Енді жөндеу жұмыстарын жүргізіп бермек. Хотели бы вручить вам ключи от квартиры. Марина Сорокинаның 9 баласы бар. Отбасын тек жолдасы асырап отыр. Балалардың ең үлкені 14 жасқа келсе, ең кішісі 7 айлық. Тағы бір баласы Даун синдромына шалдыққан. Онымен қатар Маринаның анасы да осы үйде. Қарт көз жанарынан айырылған. Бірақ осыған қарамастан бас аяғы 12 адам 3 бөлмелі үйге сыйып келген. Енді міне қайырымды жандар қарайласты деп қуанышын білдірді. Баспана кезегінде тұрғанымызға біраз жыл болды, бірақ кезек кері кете берді. Бұл үй негізінен мына зағип анамның үйі. Бізге қол үшін созған кәсіпкерге алғысым шексіз. Шынын айтқанда үйіміз тарлық ететін. Енді өз үйіміз боларына қуаныштымын. Бұл балаларымның несібесі деп білемін. Қарағанды облысына қарасты Абай ауданындағы шығыс шаруа қожалығының басшысы Шамил Осин наурыз қарсаңында жанұяға осындай сый сияпат бергенді жөн көрген. Ал Қарағанды селолық округының әкімі баспана кілтін табыстаушы ретінде келіп, әкімдік тарапынан берілер көмек жайын арнаулы атаулы көмек туралы түсіндірді. Біздің Сорокина деген семьямыз осы 2011 жылдан пәтерге тұр. Енді 9 баласы бар. Көп аналы мамасы, енді біздің предпринимателіміз, кәсіпкеріміз Усин Шамил Абзалединович, сол кісіге көп рахмет. Еске салсақ, осыған дейін ел сенаторлары кәсіпкерлер өз тарапынан көп балалыларға мүмкіндігінше жәрдемдесу керек деген бастама көтерген. Бұл сол игі істің бастауы іспетті. Дәуренбек Бағдәулет, Қазақстан тынысы. Шығыс Қазақстанда халықаралық деңгейдегі спорттық жарыстар келешекте Семейде өтетін болады. Өйткені Алаштың астанасында заманауи үлгідегі Абай арена мәдени спорттық кешені салынып жатыр. Семейдегі жаңа аудан Қарағайлыда құрылыс қызу. Тұрғын үйлермен қатар 2017 жылдан бері шығыс аймақтағы ірі мәдени спорттық кешеннің құрылысы жүріп жатыр. Қыстың қаһарына қарамастан мердігер компания жүктелген жұмыстарды белгіленген кестеден қалдырмады. Ғимаратқа жылу қосылған, ондағы инженерлік коммуникациялар, вентиляция, жылыту жүйесі, бассейнге су беретін құрылғының барлығы заманауи технологияға сай. Қазіргі уақытта шамамен 40%-дан астам жұмыстар аяқталды. Объектінің негізгі сипаттамасына келетін болсақ, бұл үш блоктан тұрады. Ол бірінші блок, ол ортаңғы шар типтес формадағы ғимарат. Бұнда осы 5000-нан астам көрерменге арналған трибуна бар. Бұл универсалды трибуна болып саналады. Әртүрлі спорттық, мәдени шараларды өткізуге арналған екі қабаттан тұрады. Биіктігі 24 метрден астам. Ал екінші блокта олимпиада ойындарының талаптары бойынша бассейнмен бірге қала тұрғындарын шынықтыруға арналған бірнеше бассейн болады. Үшінші блок ойын сауыққа арналмақ. Сәулеті ерекше спорттық кешеннің аумағы 14 мың шаршы метрден асады. Жоғары деңгейдегі жарыстарды өткізуге мүмкіндік беретін 5000 орындық мәдени спорттық нысан құрылысы жыл соңында аяқталады деп жоспарланған. Нұргүл Садықова, Ернұр Қалилов, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Сыр елі талай сөз зергерлерінің әдебиет майталмандарының табаны тиген қасиетті мекен. Сол кезеңдері Алаштың алқалы ақын жазушылары құттығалы Қызылордаға жиі келетін. Өйткені сыр топырағында қаламы қуатты, қаламгердің қарасы қалың болды. Солардың бірі қырғи тілді ақын Асқар Тоқмағанбетов. Оның үйі зиялы қауым бас қосатын киелі шаңырақ еді. Сатирик ақынның қонысы тарих тәбәрік еткен жәдігердей сол күйі сақтаулы.
Бұл үй ақының көзі тірісінде қандай болды, күні бүгінге дейін сол қалпын сақтап тұр. Киімдері, жұмыс үстелі тіпті 1983 жылы 21 тамызда ақының жүрегімен бірге тоқтаған сағатта сол қалпы өзгеріс жоқ. Ал мына жұмыс үстеліне қаламгердің отырмағанына 36 жылдан асып барады екен. Жүректен дүниеден озды. Кейін қарасам, сағат мына сол сағатта сол уақытта тоқтап қалды. Тура 2-де. Заманында Асқар ақынға оқырмандарынан хаттар көптеп келіп отырған. Әрқайсысының өзіндік тарихы бар. Мысалы, оның өлең жазылған мына газет қиындысын екінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан жауынгер жіберген. Ақын өлеңінен қуаттанған сарбас майдан даласында газет қиындысын төс қалтасына сақтап жүріпті. Оқырман әкеме хат жазып жіберіпті Ташкенттен. Сонда ол кісі айтады, мынау сіздің Батыр Али деген өлеңіңіз. Поэмаңыз. Менмен бірге соғыста өтті. Мына қазір енді бейбітшілік заманда соның куәгері ретінде мен сізге сол төс қалтамда жүрген сіздің Батыр Али өлеңіңізді сізге жіберіп отырмын деп. Ақын мұрасы мол қазына, іздеушісі халқы барда тума таланттың еңбегімен өмірлік қолтаңбасы заман өзгергенмен өміршеңдігін сақтап қала бермек. Ерболат Тұрсынқожа, Ахан Алиев, Досхан Сәтбай, Қазақстан тыныс үшін. Еуразия даласын қоныс еткен көшпелі қазақтың өзге халықтарға ұқсамайтын киім үлгілері табиғи ерекшеліктері мен көшпелі тіршілікке сәйкес қалыптасты. Қазақы киімнің барша сымбаты мен ой өрнегінде де әрбір әшекейінде халқымыздың тарихының ой дүниесінің қайталанбас көрінісі бар. Қазір Атырау облыстық тарихи өлкетану музейінің қорында өне ұлттық киім үлгілерінің 30-дан астам түрі бар. Рахмет апа. Ең әдемі киімдер бұл ұлтыңның киімі деген ұлы адамдар. Расымен де Қазақтың ұлттық киімдерінің түрі де үлгісі де ерекше. Атырау облыстық тарихи өлкетану музейінде 100 жылдық тарихы бар осындай киімдер бар. Оның бірі үстімдегі мына камзол. Қазақы киімдер жалпы былай қарағанда қарапайым болғанымен, ол жаңағы дала табиғатына ыңғайланып, адамдардың денесіне қонымды етіліп және жүріп тұруына ыңғайланып тігілген. Бұл ұлттық киімдердегі жаңағы жермен жерделеп тігу, безендіру бұл қазақтың талғамының биік екендігін көрсетеді. Жалпы біздің музейдің қорында санаулы көне ұлттық киімдер жинақталған. Солардың бірі түйе жүнінен тоқылып шапанға ұқсас тігілген қысқы шекпен, қайырма жағалы ұзын жеңді сыртқы киім 1970 жылғы. Ал мына бас киім атыраулық белгілі актер, бірнеше мемлекеттік сыйлықтың иегері Нұрмұхан Жантөриннің түлкі тымағы. Екі құлағы, маңдайы, артқы бөліктері түлкі терісімен көмкеріліп әдіптелген. Тымақты мұражай қорына 1991 жылы Нұрмұхан Жантөриннің жұбайы тапсырған. Музейдегі ежелгі бас киімдердің бірі менің басымдағы мына қама бөрік. Мұның негізінен тұрмыс құрмаған қыздар киген. Қазақтың ұлттық киімдері өткен тарихымыздың көрінісі, ұлттық құндылығымыз бен әдет-ғұрпымызды айқындаушы. Сондықтан қазір ұлттық киімнің заманауи қазақы брендінің қалыптасып келе жатқаны қуантады. Индира Мерекенқызы, Айбек Өтемісов, Қазақстан тынысы. Ақтөбеде жеті қазынаның бірі құмай тазы ұстап, аңға қосып жүрген бірлестіктер орталық стадион алдына жиналды. Мақсат қала тұрғындарына тазыны насихаттау. Өзге итке қарағанда жүйрік, сенімді серік, төрт түлік бағуға да тазының пайдасы бар. Көрмеге 30-дан астам тазы ит әкелінді. Ақтөбеде тазы жанашырлар атты бірлестік бар. Оған 50-ге жуық адам мүше. 100 шақты тазы бар, бірақ оның барлығы таза құмай тазы емес, 60-ның ғана қаны таза. Қоғамдық бірлестік енді олардың санын көбейтіп, тұқымын асылдандырмақ. Қазақтың тазысы деген патент алып. Рухани жаңғырту дейді, мына қазақ тазысын патенттеп етіп, өзіміздің ата-бабамыздан тастап кеткен мұрасын өзіміздің елімізге, халқымызға қалдыру үшін істеп атқан өзіміздің шараларымыз. Қазақтың бренді дейді ғой, сол сияқты. Мынау Ғабит Сейтжановтың 4 жасар Сипар атты тазысы республикалық халықаралық жарыстарда жүлдегер болған. Бұл тазы барлық талапқа сай, мамандар оның дене бітімінен бастап, қанының тазалығына дейін тексеріп алған. Сипар биыл 2 қасқыр алған. Мына тазыма Сипар, жасы 4-те. Оның республикалық жүлделерден орын алып жүрген тазы. Көрмелерде, аңшылық жарыстарда. Қазыны оны баттаймыз кәдімгі. Ат баптағандай
күзде жаздай демалат өзі аңшылық маусым басталарда дайындап жүгіртіп тамағын жеңіл тамақтар беріп солай дайындаймыз. Таза асырап отырған ақтөбеліктер патент алуды көздеп отыр. Мұндағы мақсат пайда емес. Ұлттық брендті өзгенің меншігіне бермеу. Өйткені қазақтың құмай тазысына шетелдіктердің қызығушылығы зор. Жанар Датқызы, Ғалымжан Орынов, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Ата бабамыз қыран баптап құмай тазы жүгірткен. Қазіргі таңда осы бекзат өнерді жаңа өзендік құсбегі Жеңісхан Шүйішбаевта ұстанған. Тазына аңға салып, бүркіт, ителгі, қаршыға құстарын баптайды. Сондай-ақ 23 жастағы саятшы өзімен бірге 8 шәкіртті аңшылыққа баулып жүр. Маңғыстаудан тілшіміз Лаура Айтқожақызы әңгімелейді. Табиғат тылсымын ептілікпен түйістіретін бұл саятшылық өнерді Жеңісхан Шүйішбаев 9 жастан бастап үйренген. Құсбегі қазіргі таңда бүркіт, ителгі, қаршыға сияқты алғыр құстарды балапан кезінен тай басы мен қос қиястан алып қолға үйретіп жүр. Маусымы басталғанда бабын келтіріп аңға салады. Өз өлкемізден түлкі, қоян, қарсақ шибөрлерді аулайды. Ал саятшы қолындағы мына бүркітке қара шегір деп атын қойған, түлекке отырғызып мамыр айында қайта қайырады. Маңғыстаудың бүркіті бұнда ұя басар, бүркітте ұя басар, шәулі деп бөлінеді, ұя басары деген ол балапан шығаратын, яғни ұрғашысы. Еркегін шәулі деп айтады. Ұя басарының да құйрықтары ұзын, ірілі болып келеді ұя басарлары. Шәулі еркектерінің құйрығы қысқа болады. Ұя басар қазақ құсбегілерінің айтуына қарағанда ол өте алғыр деп келеді ұя басарды. Саятшы аңшылықпен өзі ғана айналыспай, өзгелерді де баулып жүр. Өйткені қазіргі таңда жастар арасынан құсбегілікке қызығушылар қатары артып келеді. Бұрыннан таз ұстадым. Осы жеңіс таз ұстап жүргенде содан тұқым алайын деп жеңіспен хабарласып, сөйтіп бұл құс бағатын болып шығып, мен де сол үйренемін деп сұрап содан. Қаршығаны ұстап, сол жеңіс айтты, майда бүркіт ұстап берем, сол бүркітті бағасын деп. Сол бұйырса енді бүркітке ұмтылып жүр, қаршығанды үйреттік уже. Атбегі аттың тұяғына, құсбегі құстың қияғына қарар демекші, тектіліктің үлгісі саналатын бекзат өнер атадан балаға мирас болып қала береді. Бабалар дәстүрін жалғастырып, тектілігімен тегеуріні мықты құран құсты баласындай баулып келе жатқан Жеңісханның мақсаты да осы жастарға саятшылықты кеңінен насихаттау. Лаура Айтқожақызы, Әсел Алдашева, Қаршыға Байтөре, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Оралда 31-ші жазғы олимпиаданың чемпионы Данияр Елеусіновтің жүлдесіне арналған бокстан ересектер арасында ашық турнир байрағын көтерді. Биыл екінші рет өткізіліп отырған тартысты додаға еліміздің көптеген өңірлерімен қоса Қырғызстан және Өзбекстан республикаларынан былғары қолғап шеберлері бақтарын сынға салуда. Данияр Елеусінов батыс қазақстандық бокс мектебінің түлегі. Есімі алты алашқа танылған спорт жұлдызы, шаршы алаңдағы шеберлігі шежіреге айналған жан. Былғары қолғап шебері қазіргі кезде мұхит асып, кәсіби бокста топ жарып жүр. Ол чемпиондық турнирге, чемпиондық поясқа жақындап қалды. Болашақта жақсы мексикалық боксшыменен қолғап түйістіріп, егер чемпион болса, кәсіпқойлар арасындағы әлем чемпионы болады деген сөз. Ашық турнирге жерлестерімізбен қатар Ақмола, Ақтөбе, Атырау, Қызылорда, Маңғыстау, Түркістан облыстары және Өзбекстан, Қырғызстан елдерінен кіл мықтылар келіпті. 8 салмақ дәрежесі бойынша өзара шеберліктерін сынға салатын 70-тен астам спортшылар 4 күн бойы шаршы алаңда жанкүйерлерді шаттыққа бөлейді. Жалпы турнирдің деңгейі өсіп келе жатырғаны анық, себебі екінші жыл өткізіп жатса да 10 команданың қатысуы соның бір белгісінің ретінде деп түсіну керек. Және қатысушылардың жаңа деңгейі, дайындық деңгейі, спорт деңгейі көрініп тұрғаны жаңа жоғары. Ел мақтанышы Данияр Елеусіновтің жүлдесі үшін ашық турнир ай соңына дейін жалғасып, жеңімпаздар анықталады. Лұқпан Елеу, Нұрлан Идеріп, Нұртай Батырғали, Қазақстан тынысы, батыс Қазақстан облысынан. Құрметті көрермен, аймақтар арасындағы басты жаңалықтардың реті осындай болды. Ел тынысынан хабардар болып, елдігіміз ажырамасын.